Шат күлкісі қоңыраудай сыңғырлар, жансың, ақын тебіреніп мың жырлар. Бар сұлулық ұя салған бойыңда сырға толы бір ғажайып үңгір бар. Сол үңгірге қатты ғашық жолаушым. Сен де оны сезінетін боларсың. Үңгіріңе жолаушымды апарсам бір, бал ләззаттан есің мүлде тынар шын. Махаббатқа, махаббатқа қарамайық жай атап. Махаббаттан сен де ләззат сая тап. Ал ол үшін үңгіріңе, жолаушым, жасасыншы 5 минуттық саяхат. Ал жолаушым ашып үңгір қақпасын, табалдырықтан ол имене аттасын, содан кейін көсілсінші жүйріктей, тізгін тартпай қоя беріп атпасын. Бар әлемге, бар әлемге жар салсыншы қуанып, үңгіріңнен қызыл бұлақ аққасын кенет. Үңгіріңнен ағып шығар ақ өзен, жолаушым еш тыным бермей жатқасын. Ал жолаушым одан сайын алдартқа шалқыласын, ешбір тыным таппасын. Барған сайын қозғалысса өлер шын. Қозғалыссыз қалай өмір сүрерсің? Шалқылаудан шаршамаған жолаушым мың сыртқа және мың ішкенсің. Ақырында риза боп саяхатқа ақ алғысын төгіп-төгіп жіберсін.